Біз әрқашанда бейбіт шеруге шыққан адамбыз, бейбіт бекеттерге шыққанбыз. Біз халықтың әлеуметтік жағдайын көтерсе екен деп талап еткен адамбыз ғой үкіметтен. Көріп отырмыз, үкімет 30 жыл отыр, мына бір команда дейміз ғой, 30 жылдан бері жұмыс істемейтін үкімет, мына министрлер, депутаттар, коррупционерлер, мен оны қорықпаймын айтуға, бәрі коррупционерлер. Жұмыс істемей ма, кетсін орындарына. Бізден кейін мысалға мен жауапса ертең мен әлеуметтік желіден көріп тағы да 10 жас жігіт шығады, лидер болды, белсенділігін танытып, ол ешқашан тоқтамайды. Біз мына үкіметті жүйені ауыстыруымыз керек, бұрынғы 30 жылдан бері келе жатқан көне жүйені.